Сәлем достарым, менің каналыма қош келдіңіздер. Видеоны көрместен бұрын каналыма жазылып, қоңыраушаны баса кетуді ұмытпаңыздар. Бүгінгі видеомыздың тақырыбына арқау болып отырған папиллома жайында айтатын боламыз. Папиллома дегеніміз не? Оның себептері, белгілері, емдеу жолдары қандай? Осындай сұрақтардың жауабын білгіңіз келсе, видеоны менімен бірге соңына дейін көріңіздер. Папиллома қатерлі ісік емес. Сыртқа қарай өсіп келе жатқан кесек, кейбір жерлерде қиындық тудыруы мүмкін. Олар таралмайды және агрессивті емес. Алайда кез келген кесек немесе терінің зақымдануы туралы клиникалық қорытынды алуды ұмытпаңыз. Егер кесек кесектің ауыр түрі болып шықса, оған ерте араласқан жөн. Медициналық көмекке жүгінудің тағы бір себебі бұл папилломалардың асқынуы немесе қолайсыздық тудыруы мүмкін. Кейде бұл қосымша емдеуді қажет етеді. Бірақ бұл проблемалар қатерлі ісікке де өмірге де қауіп төндірмейді. Папилломалар өздігінен қатерлі ісікке жатпаса да, олар қатерлі ісіктің жоғарғы қаупімен байланысты. Мысалы, көптеген кеуде папилломасын емдегенде әйелдер қатерлі ісік пайда болған жағдайда ғана бақылануы мүмкін. Папиллома дегеніміз не? Папиллома бұл қатерсіз өсінділер. Бұл дегеніміз олар агрессивті түрде өспейді және олар денеге жайылмайды. Өсу тек ұлпалардың белгілі бір түрлерінде пайда болады. Дегенмен бұл ұлпалар бүкіл денеде болады. Папилломалар көбінесе теріге жеткенде сүйел және верука деп аталады. Олар сондай-ақ ішектің немесе тыныс алу жолдары сияқты дененің ішкі қабаттарын ылғалдандыратын тіндердің бетінде пайда болуы мүмкін. Папилломалар пайда болатын беттерді эпителия деп атайды. Терінің эпителия мысалы жалпақ жасушалардың жоғарғы қабаты. Папиллома емізік тәрізді өсінді қалыптастырады. Терідегі сүйелдер мен верукилер әртүрлі формада және мөлшерде кездесетініне қарамастан, олардың сыртқы түрі таныс. Егер денемізге папиллома шыққан жағдайда, папиллома туралы алаңдауымыз керек пе? Кесектер мен зақымданулар әрине алаңдаушылықты тудырады. Қатерсіз папилломаның диагнозы кесекті мазасыздық тудырмайтынын білдіреді. Алайда, адам папилломаны шешуді немесе емделуді әлі де қалауы мүмкін, өйткені олар ауырсыну, тітіркену және сыртқы түрге қатысты алаңдаушылық тудыруы мүмкін. Папилломаның шығу себептері. Адам папиллома вирусы папилломалардың көпшілігін тудырады. Ол қысқаша алғанда HPV деп айтылады. Кейбір папилломалар үшін HPV негізгі себеп емес. HPV себебі болып табылатын терінің папилломалары үшін терінің зақымдануы папилломаның дамуына ықпал етуі мүмкін. Сүйекті тырнап алу немесе теріп алу одан әрі инфекцияға әкелуі мүмкін. Алайда өсімнің өзі басқа жерге тарала алмайды. Папилломаның белгілері. Көптеген папилломалар тітіркенуден тыс ешқандай белгілер бермейді. Олардың пайда болуына байланысты, олар кейбір адамдарға алаңдатушылық пен өзін-өзі бағалауға әсер етуі мүмкін. Тек бірнеше папиллома медициналық белгілерді тудырады. Әйелдердің емшек түтігінің папилломалары сулы немесе қанды бөліністерді емізіктердің кетуіне әкелуі мүмкін. Кеудедегі ағып кететін папилломаның қатерлі ісікке айналуы мүмкін емес, және емделуі бұл папилломаларды жоя алады. Мұрынның немесе синустың ішінде пайда болатын папиллома, оның орналасуының салдарынан көп қиындықтар тудыруы мүмкін. Папиллома немесе папилломалар тобы көмейде өскенде ол тыныс алу процесін тоқтата алады. Бұл көбінесе балаларда кездесетін қайталанатын респираторлық папилломатоз деп аталатын сирек жағдайда тудырады. Симптомдарға дауыстың қарлығуы, тыныш немесе әлсіз айқай, тыныс алу жолдарының бітелуі жатады. Бұл емдеуден кейін қайта оралуы немесе қатерлі ісікке айналуы мүмкін. Осыған байланысты бірнеше рет қайталанатын респираторлық папилломатозды емдеу қажет болуы мүмкін. Папилломаны емдеу туралы айтатын болсақ, папилломаның кесек немесе зақымдануы емдеуді қажет етеді. Бұл оның орналасуына және ол проблемалар тудыруына байланысты. Папиллома көбінесе зиянсыз және емдеуді қажет етпейді. Дәрігер басқа мәселені зерттеу кезінде сүйелге тап болмайынша тіпті ішкі папилломаларды анықтамайды.
Тері папилломасын емдеуде дәрігерлер теріні сүйелден емдеудің келесі әдістерін қолдана алады. Матаны күйдіруді, содан кейін оны кюретаж көмегімен қырып тастауды қамтитын сақтық шаралар арқылы. Экзис, онда дәрігер хирургиялық жолмен папилломаны жояды. Лазерлық хирургия, лазерден жоғарғы энергиясын қолдана отырып сүйелді бұзатын процедура. Криотерапия немесе тіндерді мұздату. Сұйық азотты сүйелге жағу немесе оларды папилломаға енгізу арқылы. Папилломаның қатерлі ісікке айналуын тоқтату үшін не істеу керек? Папилломаның қатерлі ісікке айналуын тоқтату қиын. Өйткені HPV қатерлі ісігі аурудың дамуы кезіне дейін белгілі болмайды. HPV қатерлі ісіктерінің көпшілігінде скринингтік әдіс жоқ, бірақ инфекцияны болдырмау үшін HPV вакцинасы бар. Әйелдер үшін жатыр мойны қатерлі ісігін үнемі скринингтен өткізу маңызды. Сондықтан HPV қатерлі ісікке айналғанға дейін ерте емдеу мүмкін. HPV-мен ауыратын адамдардың қайсысында да қатерлі ісік ауруы немесе денсаулыққа байланысты басқа проблемалар пайда болатынын білудің мүмкіндігі жоқ. Иммундық жүйеңіз әлсіз адамдар, соның ішінде ВИЧ-пен ауыратындар, HPV-мен күресу қабілеті төмен болуы мүмкін, және одан денсаулыққа байланысты проблемалардың туындауы мүмкін. Салауатты өмір салтын ұстану кез келген инфекциямен күресудің ең жақсы әдісі. Олай болса, зиянды әдеттерден аулақ болып, салауатты өмір салтын ұстанып, пайдасы мол тағамдарды тұтынайық. Егер сізге видео ұнаған болса, лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыздар.